Алматы облысының Райымбек ауданындағы қожалық жетекшілері сыбаға бағдарламасының талаптарын жеңілдетуді сұрап отыр. Шет мемлекеттен мал тасығанда көптеген қиындықтар туындайды. Себебі әр елдің заңы бір-бірімен сәйкес келе бермейді. Салдарынан уақыт жоғалтып, кейде сатып алған мал шекарада қалып қояды дейді шаруалар. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Хан Тәңірінің баурайындағы бұл шаруашылық қарашайында көршілес Ресей Федерациясының Алтай өңірінен 235 бас Герефорд құнажынын алып келді. Қожалық жетекшісі ауыл шаруашылығын қолдау қорынан сыбаға бағдарламасы бойынша 70 миллион теңге несие алған. Мемлекеттік бағдарламаның талаптарына сай келетін малды жинау үшін ондағы бірнеше шаруашылықты аралап шығуға тура келіпті. Біле білген кісіге бұл оңай шаруа емес. Көбіне тапқан малдың жасы сәйкес келмей, кейбірінің құжаты дұрыс болмай жатады. Сөйтіп жүргенде уақыт жоғалтамыз. Талап бойынша 3 айдың ішінде малды шекарадан алып өтуіміз керек. Бұл бізге аздық етеді, дейді фермерлер. Сол себепті олар үкіметтен сыбаға бағдарламасы бойынша асыл тұқымды малды шетелдерден ғана емес, Қазақстандағы ірі шаруашылықтардан да сатып алуға рұқсат беруін сұрап отыр. Бұл мәселе бойынша, иә, біз өзіміздің несие алған жерімізге өтініш білдірдік, ұсыныс білдірдік. Осындай мал болса, біз алсақ деп. Жалпы біздің ұсынысымыз жерде қалып қойған жоқ. Оны Астанаға, жоғары жақтарға жеткізіп, министерствоға дейін кетіп, келесі жылдардан енді бәлкім болып та қалатын шығар деп үміттеніп отырмыз. Сыбаға бағдарламасы бойынша Герефорд пен Қазақтың ақбас сиырының бұқасын сатып алып, мал тұқымын асылдандырумен айналысып жатқан шаруашылықтар да бар. Қақпақтық Тілеуберді Исаев солардың бірі. Қазір оның қожалығындағы мал басы 100-ге жуықтақ балды. Субсидиялауды қолға алып, бір екі жылдан бері кішкене төмендеп, басына төлеуді қысқартып, қазір тек қана соған алып басқа ғана төлеп жатыр. Мен жалпы бұл өзі 2023 жылға дейін болу керек, тіршілігі сауға барады қазір. Қора жайы, жайлауы, жайындығы жері бәрі шешілген. 4000 бастық аналық бастауға қазір жерлерін толығымен алып, мясойное управлениеде жұмыс істеп жатыр. Одан бөлек сүт тауарлы фермасын ашуға 500 бастық, 1000 бас саткорм площадкаға ашуымыз керек. Самоной переработка еттің несімен. Райымбек ауданында 2098 шаруа қожалығы бар. Олардың қолындағы ірі қара саны 53 мыңға, жылқы 36 мың басқа, ал қой ешкі 243 мыңға жетті. Ендігі міндет мал басын өсіріп, өңдеуге, ет сүт өнімдерін өндіруге бет бұру. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24.